Өскен үңір бағдарламасын кезекті сан түсіру үшін Теректаудан нағарасты Далинный ауылына жолға шықтық. Обыс орталығынан 70 шақырым қашықтықта орналасқан ауылдың тарихы әрден басталады. Құрылғанда бұйыл 110 жыл болған өңір ертеректе егінді саят алыпты. Орыс мектеп болды мұнда. 70% тұрғындар орыс көпұлттық болды мұнда. Корейцы да болды, шешендер да болды, нелер де болды. Сонда 70% орыстар болды. Мектепте бастағанда 30 кісінің арасында тек қана екі қазақ болды. Украинстар көшіп келген жылы Далин деп аталып кеткен. Но бірақ деген өзім тарихшы болғасын, мен деген бірден бұл қазақтың жері деп. Бұрында Егінсай деп аталған. Сосын қазақ мектебі ашыла бастады. Бір апайымыз болды, Зәуреш Сүндетін деген, сол өте үлкен үлесін қосты. Соған біздер көмекші болдық. Ауыл мектебінде ұстазы қызметте болған Гүлсима апайдың айтуынша, жергілікті тұрғындар ауылдың атауын қайтару үшін жұмыс жасап жатырған көрінеді. Аномастикалық комиссияға хат жазып, елдің атын қайтару мақсатында осылайша әрекет етпекші. Ал бүгінгі таңда құрамына Далинный, Қоныссай, Төңкеріс, Шөптігіл ауылдары кіретін округте 1600-ден астам тұрғын бар. Олардың негізгі кәсібі мал шаруашылығы. Қыс енді өздеріңізге белгілі, бойыл енді былтырғыдай емес, қардың аз болуына байланысты мына малға өте қолайлы болды. Иә, қар аз болып және жем шөп былайша айтқанда көп қалды деп айтуға болады. Бұл округте 4 елді мекен бар. Ол енді мынау артымызда тұрған дәне орталығы Далин ауылдық ауылы және сондай ақ бұрынғы Төңкеріс ауылдық округінің орталығы Төңкеріс, қазір бізге қарайды, және Қоныссай, Шөптігіл елді мекендері. Округтің орналасу жағдайы шыны керек мына тоғыз жолдың торабы дейміз, иә, үлкен жолдың бойында орналасқан, иә, кәсіп жасауға қолайлы. Ауыл басшысы Талғат Манатауовтың айтуынша, жергілікті жерде 81 адам кәсіпкер ретінде тіркелген. Оның 57-сі ауыл шаруашылығы, оның ішінде 4 түлікпен айналысады. Халықтың басым көпшілігі мал өсіруге, әсіресе асыл тұқымды ірі қараның басын көбейтуге мән берген. Жақында ғана Қостанай өңірінен Аберден Ангус сиырларының аналық тұқымын алып келген Шамұратов шаруа қожалығы үкіметтен 1600 гектар жерді жалға алып, өзінің шаруашылығын өркендетіп отыр. На негізі осы төңіректе біздер туып өскен жігіттерміз, бәрімізді ата бабамыз осы жерден, бәріміз сонда бәрімізді ауылда өскен балдарымыз ғой. Малдың мәнісін, бағытын білеміз. Осы кері ауылға келіп әкімшілікке арыз жазып, осындай бір жер алып мал ұстап жұмыс істеп отырмыз. Асылы енді направлениеміз жылқы мен ірі қара ғой. Ірі қара дізбас Қостанайдан Аберден Ангус породысын алып келдік. Осы 19-дың февралында келді. Қазір төлін көтіп отырмыз. Негізі қарапайым қазақтың ақбас сиыры мен осы Қостанайдан алып келдік деп тұрсыз ғой. Ангус малының айырмашылығы қандай екен аға? Айырмашылығы Ангус мал мына шыдамды ауа райына. Суыққа төзімді. Суыққа төзімді. Қыста осы биылда қыста қамалмай далада жүрді. Байлауға, қамауға керек емес олар. Қыстан Аллаға шүкір бәрі жақсы. Бәрі жеткілікті, иә, бәрі қысым дегендей қатты болған жоқ, иә. Малға, иә, су өндіреміз деп мына жерден мына искусственный водоем қаздыртып күзде енді су келгенін күтеміз енді. Қолда бар төрт түліктің басын кемітпей, қайта санын көбейтіп, асылдандыру жұмыстарын қолға алған шаруа мемлекеттен берілетін субсидияның пайдасын сезінген. Сондықтан болар бұл аймақтың мал өсіруге қолайлығын білген ол, Қостанайдан 100 баз Аберден Ангус малына келіп, оны көбейткелі отыр. Ма, субсидия арқылы көмек беріп жатыр. Несиеде жағынан айналасам деген адамға өте көмегі мол. Жерді де ала алады. Бәрінде істеуге болады ғой. Қазір техника мен технологияның қарыштап дамыған кезі. Заман ағымына қарай бұл көшке ауыл шаруаларда ілесіп келеді. Мысалы, осы шаруашылық қолдағы бар малды электр бақташыға сеніп тапсырған. Қожалыққа тиесілі жердің айналасына баламалы қуат көздерінен қуат алатын сымдар тартылған. Қоршаудың ішінде ірі қара шашау шықпай бағылады. Электростоқтың енді көмегі ғой оның. Мына енді мал далаға шықпайды, иә. Уже былтыр болмағанда біздер жұмасына екі рет бүкіл жылқыларды, ангустарды да іздеп кететін едік.
енді қазір керек емес, шығамыз да таңертең бір жарты сағат, бір сағаттың ішінде айналып келеміз, малды санап. Қанша жерді алып жатыр, қоршап жатыр? Сол 1600 гектарды қоршадық, шамасымен 16 шақырым. 16 шақырым сол метрі бар азды. Сыр малы мал жақындап кетсе, үркейт одан. Үркейт дегенде, импульсный ток дейді ғой, соққанда, импульсный соғатта малды өлтірмейді, дым болмайды, ондай зиян іштемес жоқ. Сол бірек соғылғансын уже жақындамайды малды. Алаңдамайсыз. Я қоршаудан шыққысы келген мал болса, онда қоршаудың сым арқылы әлсіз тоқ ұрып, денесін дірілдетеді екен. Шаруалар бұл жаңашылдықтың көп көмегі бар дейді. Қойқоздап қорада шу дегенде қазір нағыз мал төл дейтін кез. Қорадағы төле екеу болып, баққан еңбегінің нәтижесін көрген ауылдың шаруалары бұйылғы қыстың қолайлы болғандығын айтады. Бұл қоныста елді мекендегі шаруашылықтың басшысы Марат Базарбаев. Ертеден жылқы шаруашылығына бет бұрған еңбек адамын біз шаруашылықтың басынан кездестірдік. Асау үйрету, қимыл-қырымен қауіп-қатер көп әрі қызыққа толы тамаша өнер. Ол көкпір тарту, теңге ілу қимылдарына мүлде ұқсамайды. Өткені асау үйрету жөнінде тұрақты ереже қағида әлі қалыптаса қойған жоқ дейді Маратаға. Бірақ ерлікке, қайсарлыққа баулайтын бұл өнер шапшаңдықты талап етеді дейді. Ал бала жастан жылқыға үйір болған ол бүгінде жылқы шаруашылығымен айналысып отыр. Жылқы малын енді өсіруге маған көңіліме соғы жатқасын, енді мен соны ұнатамын енді. Соны өсіруді де, баптауды да бағамыз. Қазір мына GPS арқылы қарап отыр. GPS алдық, біреуіміз екеуін алдық. Сол спутник ойы бар, Билайнский бар екеуінде. Екеуі екі GPS арқылы қиыншылық көріп атқан жоқ мен енді. Қатты. Спутник ойы GPS болса, ол әр сағат сайын өзі көрсетіп тұрады, сигнал беріп тұрады қай жерде жүрген. Спутниковый GPS-ті. Ал мына Билайнский GPS-ті ол запрос бергенде қай уақытта керек, сол уақытта запрос беріп қарап аламыз қай жерде екенін. Карта бойынша көрсетіп тұр қайда жүрген, қандай скорость движения, направление, север восток, север запад, любой направлениесін көрсетіп, скорость движения көрсетіп тұрады. Түнде барсаң да навигаторын қосып, кәдімгі дәл үстіне барасың, көрмей келатсаң да соның үстіне барып тірелесің соны. Марат Базарбаев еңбекпен күнелтіп отырған азамат. Бұл өз күнін өзі көріп отырған жанұя. Сиыр, қой малынан бөлек қамбар ата төлінде өсіріп отыр. Жазда қымысын, қыста етін сатып, кәсібін тауып, нәпақасын жеп отыр. Ауылдағы өз еңбегіне ғана сенген шаруаға барымташылардың басынуынан өткен қорлық жоқ дейді ол. Жыл тәулігінде көбіне далада тебіндейтін жылқы, сонау қара күздің қара суығына қар қалың түскенше жайылымда жүретін ұзын аяқты бағу оңай емес. Өзгенің маңдай термен жиған ағадал малына қол сұғып дәніккендер ауылдан жылқыларды үйірімен айдап кетеді. Ал бұл қиындықтан өту үшін Маратаға былтырғы жылдан бастап жылқыларына GPS қондырғысын орнатыпты. Қазір мына Билайнский GPS, мына табун деген номер ол GPS-тің. Соны өзіп береміз, соны күші береміз қойған. Қоңғырау шалуымыз керек біз табуында. Иә, қоңғырау шаламыз. Мені звонок кетті, ключін переадресации деді. Значит, уже звонок барды оған. Содан кейін, мында кіріп, отслеживание мынау. Мені GPS движение 2020 год, мені датысына шейін, уақытысына шейін шығып тұр ғой. Мені так, мені кетіп қалған мені. Мені скорость движения 0,81 км/ч дейді, направление на север дейді.
кәдімгі нақты жылқылардың қай жерде жүргендері осы жерде анық көрсетеді. Мінекі картасы шықты. Шықты қазір. 50% дәреткісі бар екен әлі GPS-тің. Егеде GPS-тің проценті жаңа зәреткісі азайған уақытта не істейсіздер? Азайған уақытта мен жылқын әкеліп, соны зәреткілеймін, ол зәреткіленетін зат. Яғни ол жаңаға үйірдің ішіндегі бір жылқыда тағылып тұр. Бір жылқыда тағылып тұрады, иә. Міне Бадахран үйірісінің жанында міне жылқымыз жүр. Міне көрініп тұр. Скорость өзені 0 км дейді, тоқтады уже. Направление басы северге қарап тұр дейді. Екі ортамыздың шақырымын көрсетеді, ауыл мен екі ортаның жолын көрсететіні бар. Болды, көрдіңіз жылқылардың қай жерде екендігін біліп алдыңыз. Кере уақытта анықтап қарап тұрасыз. Цифрландырудың маңызын түсінгеннен кейін қымбат болса да ол GPS сатып алған. Әрине ұзын аяқты малға күні бойы еріп жүру оңай емес. GPS алғалы, әсіресе боранды күндері үйде отырып, жылқының қалай қарай беттегендігін, қалай ыққанын біліп отырамыз. Ұйқымыз тыныш дейді. Ал айғырға тағылған GPS тректер сол айғыр үйірінің амандығына кепіл береді екен. Күніне неше рет қарап тұрасыз? Күніне қазір 3 рет қараймын. Таңертең бір қараймын, түс мезгілінде бір қараймын, кешке бір қараймын, кеште барып қарап келемін сосын. Өзіңіз көлікпен барып қарап келесіз. Иә. Туатын, ауыратын, ақсайтын сондайлары жоқ па, бар ма деп. Иә, анықтап қарап тұрасыз ғой. Соны барып аралап қарап келемін. Өте ыңғайлы ғой. Ыңғайлы, иә. Сиыр баққанға қарағанда қазір жылқы бағу GPS арқылы өте оңайға түсіп тұр ма? Маған өте оңайға түсіп тұр мысалы. Иә. Сиырдан да, қойдан да бәрі. Бұрында ата-бабаларымыз, ой, ұзын сирақты бағу қиын, оның артынан жүру керек, оны іздеу керек, қай шамада жүргендігін білу керек деп айтатын еді. Жүрдік, іздедік, иә. Жоғалттық та, іздедік те, жүрдік те сол. Ол қазір мына GPS шыққасын енді жақсы болып отыр. Мал басын көбейтіп, мал шаруашылығын өрістету керек деп туған жерінде мал ұстап, оның басын көбейтіп, сол еңбегінің нәтижесін көріп, берекелі өмірге шығып отырған Марат ағаның қарағайлы көдік бойында, қамшым қалды тойында, бүлдіргісі бұлан терісі, өрімі құнан терісі, шырмауығы алтын, сабы жез деп Досмамбет жырлағандай қамшы өретінде өнері бар екен. Қамшыны өру өзіңіз үшін бе, әлде кейде жаңаға қаражат болсын деп сатасыз ба? Жоқ, сатпаймын мен. Оны сатқан емеспін мен. Бұрында да бала кезімде өрдім ғой, мен сатқан жоқпын ешкімге. Былай сыйлыққа сыйлап жүрдім бе, сатып көрген емеспін. Бір 12 өрім қамшы дейді, қамшында өзінің бір... 12 өрімді мен бала кезімде, жасырақ кезімде өрдім. Қазір сол 8 өрме өрем. Мынаның бас жағы 8-де, төменгі жағы 6-ға келеді, сосын 4-пен бітеді ғой. А қайсысты қайдан аласыз? Өзіңіз қайсысты оралсыз ба? Жоқ, ол дайындау қолымнан келмейді. Иә. Оралдан сатып аламыз. Мынау тұяқ ше, кәдімгі даланың ешкісінің тұяғы. Даяғы, даланың ешкісінің тұяғы, иә, сирағы. Бұны да тұзға пісіріп, мұзылмайтын қылып көндіру керек па? Сол ырық қоюға деп өзімше өргенім ғой. Яғни қайсысты біздің қалада арнайы ақшаңыз болса сатып алатын орын бар екен ғой? Бар, бар, бет аптекаларда. Ветеринарлық аптекалар. Аха, ат құралының бәрі түгел сатылады ғой, соның ішінде қайыста бар ғой. Бұрында енді қайыста адамдар өздері жасады ғой? Бұрында жасаған ғой, иә. Тұзға пісірді, оны кептірді, сүтке салды. Қазір ондай өнерлеріміз жоқ қой енді. Қазір қамшы үретіндер сирек сияқты. Сирек сияқты, иә. Иә, атадан қалған асыл мұраны дәріптеп, жаңғыртып, тындырымды тілік жасап отырған ағаның бүгінгі тірлігіне біз де сүйсіндік. Өнердінің қолыныста, өнегелінің жолыныста деген тәмсіл бар қазақта. Мұнда 10 саусағынан өнер тамған Райса Исламғалиева деген іспер апамен таныстық. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей демекші, қолынан келген өнерді өзгеге, яғни ауылдың жастарына үйретіп отыр. Қолым босағанда осы ұлттық нақышта ісмерлік жұмыспен жайлап осымен демалам, шаршағанымды осындай мен басам енді шаршағанымды. Сол ұлттық
ұлттық нақышқа көп көңіл бөлем. Тігуім, ненің бәрін, бәрінде де сол қазақтың осы ойын салғанға тұрсам. Сосын үйренетін кемшіліктер болса, жайлап соларға бағыт-бағдар беріп отырам. Осы елді мекеннен Тақсай ханшайымын шықты ғой, енді ол барлығы біле табылды. Өзіміздің жергіліктен енді бәленбай жылдан бері осы 4-5 жыл тұрысында соны тауып енді кетті. Қазір ел аралап жүр, бүкіл дүниежүзін аралап жүр ғой енді. Соған енді сондай соның дәл соның киіміндей болмағанмен соған ұқсап тұрып, мынандай киімін мен тігуге тырыстым енді. Мынау үстінен киетін тоны, оларда енді барлығы мына жерде тастан істелінген ғой. Не бір сіге алтын тастан істелінген. Біздер енді өзіміздің қолымызда не бар, соны қолдануға тырыстым енді. Бары қолымдағымды пайдалануға тырыстым. Мынау несі тоны, мынау бас киімі Тақсай ханшайымының. Осы несі, мынаның барлығы енді өзде тастан жасалынған ғой, алтыннан жасалынғандар. Біздер енді соның бәрін қазіргі қолымыздың астында не бар, сонымен жасауға тырыстық. Мынау енді ертеде батырлар болса да сақ ханшайымдар осылай киген ғой, енді ұзын көйлек киген. Өзім ойдым, өзім салдым, өзім не істедім енді. Бәрін де тігіс менде, кілей ештеңе қолданған жоқ, бәрін тіктім. Райсапайдың айтып отырғаны Долинный ауылы маңынан табылған Тақсай ханшайымы. Бұл Батыс Қазақстан облысынан Қазақстанның киелі орындары қатарына енгізілген 7 нысанның бірі. Тақсай ханшайымы ежелгі сарматтардың өкілі. Кезінде осы ауылдың тұрғыны болған Виктор Далматов деген азамат трактормен жер жұту кезінде жәдігерге тап болды. Кейін оны археология орталыққа тапсырған. Мұндағы күміс ретон ғылыми ортада қызығушылық тудырды. 1967 жылы ауылымыздың тұрғыны болған Виктор Владимирович Далматов жер жұту кезінде бірнеше кездейсоқ жәдігерлерге тап болады. Ол күміс ретон, алтын жүзік, ағаш ыдыстың ернеуіндегі алтын жиектемелер секілді бірнеше кездейсоқ жәдігер. Кейіннен Далматов осы жәдігерлерді облысымыздағы өлкетану мұражайына апарып тапсырады. Осының нәтижесінде Яна Лукпанова зерттей келе бұл табылған кездейсоқ жәдігерлердің сармат дәуіріне жататындығын анықтап, соның ішінде ғылыми ортада күміс ретон үлкен қызығушылық тудырады. Соның нәтижесінде бірнеше жыл өткеннен кейін, атап айтсақ 37 жыл өткеннен кейін қайта археологиялық қазба жұмыстары Тақсай қорғанына жүргізіліп, нәтижесінде ақсүйек бай абыз әйел адамның мүрдесі табылады. Иә, Тақсай қорғанынан табылған ақсүйек сармат әйелінің қабірі отандық археология ғылымдарындағы зор табыстың бірі ретінде есептелді. Қабірден әйелдің мүрдесімен бірге әшекейлер де табылды. Қазақстанның киелі жерлер географиялық картасына енген ескерткіш осы біздің ауылымыздағы Теректі ауданы Долинный ауылына қарасты Тақсай қорғандар кешені. Бұл Тақсай қорғандар кешені біздің ауылымыздан 14 шақырым жерде орналасқан. 2012 жылы Батыс Қазақстан облыстық тарих және археология орталығының директоры Мұрат Үздейков пен ғылыми қызметкері Яна Лукпанованың жетекшілігімен біздің ауылымыздағы Тақсай қорғандар кешеніне археологиялық қазба жұмыстары жүргізілді. Бұл абыз әйел адам жаңа ежелгі сармат дәуіріне жатады дедік қой. Бұл жаңағы сол кездегі сарматтар өмір сүрген дәуірдің мәдениеті туралы, олардың дәстүрлері туралы көп ақпарат береді. Кейін осы рухани елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында республикалық, облыстық әртүрлі ғылыми жобалар жүргізіліп жатыр ғой. Сол жарыстарға біз өзіміздің оқушыларымызбен қатысып жатырмыз. Мысалға биылғы жылы өткен 2019 жылы қыркүйек айында өткен Алматы қаласындағы Ұлы дала ұрпақтары атты конференцияда оқушыларымызбен қатысып, біздер үлкен биік дәрежеге қол жеткіздік. Біздің бұндағы мақсатымыз өзіміздің ауылымыздан табылған тарихи құнды ескерткішімізді насихаттау. 25 ғасырдан кейін киесін тапқан қасиетті мекенде Ақсай Орал күре тамырын жолында 2018 жылы Тақсай ханшайымы деп аталатын кесене салынды. Осы кесене салынғаннан бастап, біз өзіміздің оқушыларымызды тарих сабағында тарих пәні мұғалімдері бірігіп экспедициялық сабақтар өткіздік. Бұндағы мақсатымыз жаңа оқушыларға өзіміздің туған өлкемізде табылған ежелгі сармат дәуіріне жататын осы алтын ханшайым мен тарихқа алтын ханшайым деп енді ғой, осы алтын ханшайым мен толық тарихымен түсіндіру. Сонымен бірге
осы дален жұртшылығы алдағы уақытта осы әлем үлкен елімізге белгілі болған киелі мекен болып саналған осы Тақсайды Тақсай аты мен өзіміздің ауылымыздың атын өзгертпек ойдамыз. Ал қазіргі дәл осы уақытта мектебіміздің аты өзгерту туралы құжаттармен айналысудамыз. Дален ауылының халқы мен мектеп ұстаздарының ендігі алға қойған мақсат арманы білім ордасына Тақсай ханшайым атауы берілсе екен дейді. Өткені біліммен қатар қазақтың ұлттық дәстүрлерімен әдет-ғұрпын насихаттап дәріптеп отырған мектепке қазақ атауының берілуі жөн деп санаймын. Ал ұлттық құндылықтарды дәріптеп, оқушылардың халық өнерінің тереңде нәрлі қасиеттерін бойларына сіңіру үшін мектепте тоғызқұмалақ үйірмесі бар. Қазақтың мың жылдық байырғы ойыны дәл қазіргі қоғам үшін маңызды деп білеміз дейді оқушылар. Тоғызқұмалақ ойыны 4000 жылдық кезінен тұрады. Бұл ойынның ертедегі екінші атауы көшпенділер алгебрасы деп аталады. Тоғызқұмалақ ойыны Қазақстан мен Орта Азия елдерінде кеңінен таралған. Бұл ойынды Қазақстанда, Чехияда, Моңғолияда, Англияда, Түркияда, Америкада, Германияда ойнайды. Тоғызқұмалақты қойшылардың алгебрасы деп атайды. Себебі бұл ойынды алғашқыда өрісте қойларын жусатып жіберген қойшылар ойнататын болған. Жерден ұя шұңқырларды қазып, құмалақпен ойналған бұл ойын қазір 18 отаудан және 2 қазаннан тұратын арнайы тақтада 162 таспен ойналады дейді Айнұр Әденбаева. Құмалақ ойынында 2 қазан болады, 18 отау 162 құмалақтан тұрады, 2 тұздық болады. Әр отаудың өз атауы болады. 9-ші отау маңдай, 8-ші отау көкмойын, 7-ші отау қанды қақпан, 6-ші отау ат сырат, 6-ші отау бел басар, 5-ші отау бел, 4-ші отау ат сыратар, 3-ші отау ат өтпес, 2-ші отау тек тұрмас, 1-ші отау ат деп аталады. Я ойыншының жылдам ойлауына, есептеудің түрлі тәсілдерін меңгеруіне ықпал ететін тоғызқұмалақтан бөлек, бұл білім ордасында асық ату үйірмесі де бар. Облыстық байқауларда топ жарып жүрген оқушылардың ойыны да тамаша. Мына сақаны қолдан түсіруге болмайды, және бір-біріне тигізуге болмайды қойғанда. Ең соңында сақа қойылады, енді жиналады. Енді екінші турға ауысамыз, ол екілік деп аталады. Екі-екіден жиналады. Енді үшілік. Бірінші тасты үш аламыз, ойын тоқтатты, келеші оқушыға жолданады. Бұл Куракова ұсты, аудандық женпазы, о, ауданға бар, бірінші орын алып келген біз. Бірлік ойнам болды, енді екілігін. Тастағанда бір-бір деп тастаймыз тасты, бір-біріне тимей көрек, сақаны ең соңына қоямыз. Екілікті бітірді, енді үштікке көшеміз. Үштік болғанда бірінші үш тас аламыз. Ойын тоқтатылды, келесі жалғастырасын екіден енді. Асық ату балалардың көңілін гаджеттер мен смартфондардан бөліп, физикалық және психологиялық дамуына оң әсер береді дейді үйірменің жетекшісі Анар Қалауова. Бұл да болса ұлттық дәстүрімізді насихаттау деп сезіндік. Өзім 2015 жылдан бері аудандық облыстық жарыстарға қатысқаннан кейін сағат алып өзім бір-бір сағаттан осы балдарға, қыздарға асық үйретем деген мақсатпен осы қыздарға үйретіп жатырмын. Негізінде үйірмемде 10 шақты қыз бар. Балдарымның жетістігі өте бар. Жетістіктер бар. Осы жақында бір 2 ай бұрын барып аудандық жарысқа барып келіп, екі қызым бірінші, екінші орын алып келді. Осы асықтан асықты өте ол басқа ұлт болса да өте қат жақсы ойнайды. Бұл ой өріске өте жақсы ойын. Моторикаға өте байлы. Мына моторика дамығасын, адамның ой өрісі өте қатты дамыған. Бұл асықты жинағанда өзіміз қой соямыз. Қой сойғанда бұл ешкінің асығы жарамайды. Жілдігінікін. Бұл тек қойдың, үлкен қойдыкін, тоқтынікі де жарамайды. Үлкен қой болады ғой, ірі қойдың, соның асығынан аламыз. Ешкінікі неге жарамайды? Ешкінікі өте жеңіл, және ол кішкентай болады.
кішкентай қойдың, үлкен қойдыкын аламыз, үлкен қойдыкын. Сосын жаңағы өзімізде мына бес қыздар, қыз балдары бес асық деп айтады. Бес асық ойнаймыз. Сол бес асығымыздың, бес асығын төртеуін бір түсті қылдырамыз да, біреуін біреу. Бұл сақа деп аталады. Бұл сақа деп. Осы сақамен ойналынады. Және қолды неткенде жана бір незаты бар, бұл қазақша қамажай деп айтамыз ғой, белегенде қолды лақтырғанда бетіп лақтырсамаймыз, иіріп лақтырамыз былай. Иіріп тастаймыз. Сосын тек қана мына сақамен ойнап отырамыз. Сақаны алғанда бір бірлік деп айтады, бұл 12 турдан тұрады. Мына сақаны бір-бір деп алғанда, бір-біріне алғанда бір-бір деп тегізбей бір-біріне қою керекпіз. Мынаны былай. Мынаны төртеуін де былай қоямыз да. Мынаны сосын бесінші қоямыз. Егер де ойнап жатқан кезде, мысалы, екі лағында саған түсіп кетіп қалған болмаса, ойын тоқталады, келесі ойыншыға беріледі деп есептеледі. Сіз әбден меңгеріп алғансыз. Иә. Жалпы әрбір қазақ өзінің өсіп өніп шыққан ауылына игі қадамдар жасауды атамекенге деген перзенттік парыз санаған. Бұл біздің халықта ежелден келе жатырған жақсы дәстүр. Қазақ ауылдарындағы беделді әрі байқуатты адамдар өз қажыларына дарынды балаларды оқытып, ұлттық элитаның түзілуіне ерекше қызмет етті. Бұл дәстүр Далин ауылында да бар. Осы елдің перзенті Сағидолла Еркебаев өзі Астанада тұрса да, 7 жылдан бері ауыл мектебінің озат оқушыларына арнап 1 миллион теңге көлемінде жыл сайын стипендия тағайындап келеді. Қазақстанда мектебімізде 126 оқушы бар, 19 комплект класымыз бар, 11 қазақ сыныбы, 8 орыс сыныбы білім алуда. Енді осы тұңғыш елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар бағдарламасы бойынша туған жер бағдарламасын іске асырып жүрген, туған жерге туыңды тік деген қағидасын ұстанып жүрген мектебіміздің түлегі, бұрынғы түлегі Еркебаев Сағидолла Батайұлы осы мектебімізге 2013 жылдан бастап стипендия бөліп, атаулы көмек беріп келеді. Бұл енді ағайынның аты озғанша ауылдасының тайы озсын дейді. Бұл мектепке деген, өзінің өлкесіне деген тұлғаның сүйіспеншілігі, бұл азаматтарды деген қанағаттандырып, осы 2013 жылдан бастап мұғалімдерімізге 500 мың теңге көлемінде, оқушыларымызға 500 мың теңге көлемінде миллион стипендия бөліп отыр. Жыл сайын. Бұл оқушыларымызды шабыттандырып, мұғалімдерімізді де осыдан ары қарай жұмыс істеуге шабыттандырып отыр. Білім гранты деген. Бірінші дәрежелі білім гранты бұл 250 мың теңгені құрайды. Екінші дәрежелі 150 мың теңгені, үшінші дәрежелі 100 мың теңгені құрайды. Арнайы комиссия мектебіміздің мұғалімдерінен және ата-аналарынан комиссия құрылып, жылма-жыл бұл рейтингі оқушылардың да мұғалімдердің де үздік рейтинг бойынша марапатталып отыр. Яғни білім саласы бойынша, сапасы бойынша, білім саласы бойынша, жаңағы орындары бойынша, жетістіктері бойынша, үздік облыстық республикалық жетістіктері бойынша марапатталып отыр. Балдар соған талпынатын шығар. Балдар соған стипендияға ілігенше деп. Балдар соған жұмыстанып, жаңағы спорттық шаралар әртүрлі, аудандық білім бойынша, облыстық республикалық шаралар бар, соған қатысып, жүлделі орындарын алып, сол стипендияны ұтып алып отыр оқушыларымыз. Және осы стипендиядан бөлек 2014 жылы Сағидолла Батайұлы мектебімізге автокөлік сыйға тартқан болатын. Және 2015 жылы мектебімізге робот-техника кабинетін ашып берді. Соның жаңағы енді бөлек бағдарламалардан бөлек мектебіміз материалдық қажеттілігі қамтамасыз етіліп жұмысын іске асырып жатыр. Әр 90 сайын білімімен, өнерімен және тәртібімен алда жүрген оқушыларға белгілі бір деңгейде шәкіртақы төлеп тұратын Сағидолла Еркебаев жыл сайын 1 миллион теңге қаражатты мектептің есеп шотына аударып жүр. Ауыл балаларын ынталандыру парызым деп есептейтін азаматтың бұл сыйақысын мектептегі озат ұстаздар да алады екен. Осы мектепте жұмыс жасаған жылдар 2013 жылдан бері осы мектебіміздің түлегі, біздің мақтанышымыз. Сағидолла Батайұлы жыл сайын өзінің грантын бізге бөліп келеді. Сол үшін бәріміз жұмыстанамыз, жыл сайын күтеміз. Сол стипендияға ілігейік деп. Бұл деген үлкен оқушыларға да, мұғалімдерге де, біздің ұстаздарға да үлкен стимул болып саналады. Себебі біздер әрбір жылдың аяғында өзіміздің қорытындымызды шығарып отырамыз. Рейтинг бойынша қандай жетістіктерге жетті оқушыларымыз, қандай жетістікке жетті, іс-шараларға қалай қатыстық. Соның барлығын өзіміз алдын ала жоспарлап, сол үшін жұмыстанамыз. Енді бұл әрине тек қана грант үшін немесе ақша үшін деген емес, дегенмен де бізге, біз мұғалімдер үшін, ұстаздар үшін, оқушылар үшін бір алға қойған мақсатыңа жетуге деген үлкен мүмкіндік береді. Мен 2014 жылы осы стипендияның иегері болдым.
сол кезде үлкен мақтанышпен өзімді зор мақтаныш сезімі биледі. Жалғыз мен емес, барлық оқушыларды, бұл ата-аналар алдында да біздің істеуімізді, біздің беделдігімізді, біздің жауапкершілігімізді көрсетеді. Әрі бізге үлкен жауапкершілік жүктейді, себебі біз осы стипендияны алып отырмай жаңағы. Одан әрі де үлкен жұмыстарға, үлкен белестерге жетуімізге үлкен кәдімгі қанат береді. Әрине оқушылар өте, әсіресе оқушылар үшін өте керек нәрсе, себебі оқушыларды жаңа олимпиадаға дайындау, аудандық, республикалық, облыстық байқауларға қатысу кезінде балаларды қанаттандырады, шабыттандырады. Себебі балаларға осындай нәрсеге жету үшін, өздерінің ата-аналарын қуанту үшін осындай нәрселерге, үлкен жетістіктерге жетуге ұмтылады. Отан деген өзі жаңа отбасынан басталады дейді, сол сияқты өзінің отаны мектебі, ұшқан ұясы, сол ұшқан ұясына деген үлкен азаматтық парызын өтейді, сол есептейміз. Далинный заман көшіне елесіп қайта жанданып келеді. Ауыл халқының кең пейілімен, дархан көңілі, ақ ниетімен, бауырмал мінезінде сапар барысында байқадық. Ассаламу алейкум, мурсалин, алхамдулиллахи раббил алямин, аллаху салават. Барша біздің деген рахтар ати берсін, аллаху акбар. Ал балдар, шелпектен ауыз тиіңіздер ал. Бұл Қадыржан Иманғалиевтің отбасы. Ертеректе Сырым елінен қоныс аударған осы жерге. Жақсы адам, жақсы адамға үйір деген, көшіп келген бізді көршіні құдай қосады деп қарсы алды дейді көп балалы Ұрқияна. Осы араға көшіп келдім. Мен келгенде бұл арада бәр орыс болды. Мынау дұрыс, мынау дұрыс, мынау дұрыс. Қазақ азғантай, жоқ қазақым бат қазақ. Содан енді тірілуім керек қой мен енді. Алты баланың төрті үйленген жоқ, енді оларды мен аяқтандыруым керек қой. Орыстарға жабыса бердім, тілім дұрыс болсын, бұрыс болсын. Сөйтіп-сөйтіп көршілерім менің, мынау да, мынау да екеуі де орыс болды. Жатсын басаң, бәрі жақсы қой әйтеуір. Балалар үлкеде анда кетеді, мұнда кетіп, жаңшымыз жоқ болды, үйленген уақыт. Мына орыс кемпір екеуміз қалдық тек қана. Соны таңертең шайды мен шақырып аламын. Біздікіне келдің, бабуля мұнда келді. Әбетте ол шақырып алады. Сөйтіп екеуміз бірімізге келіп, оның да шалы сомен шалымен қатарлас қайтты. Мына орысым да жақсы болды. Шалым қайтқанда осы қазақтың істемейтін жақсылығын жасап, қорасын ашып беріп, тезегін, ағаштарын, бәрін тек мына жерде ғана торды ашып берді. Қалай алсаң солай ал деп жаңағы балаларға рұқсатын берді. Ол енді орыс болсын, қазақ болсын адамның адамгершілігі ғой енді де. Адамгершілікке байланысты ол деген. Сөйтіп бұл ауылмен де сіңісіп кеттік. Әйтеуір балаларым да оқып жатыр, келін балам да жатсынбайды. Бергелі қазақ көбейді, жер-жерден қазақтар келіп жатыр мысалы. Бәрімен достасады екеуі деген. Иә, ғибрат тату болса, көрші көлем, достық пен сыйластықты еншілеген демекші Ұрқия әженің сөзінен бұл ауылға деген құрметті бізде аңғардық. Немерелеріне ақыл кеңесін беріп, тәрбиелеп отырған ананың ұрпағы да ұлықты. Енді көшеге шыққанда, кісің алдын шауып шықпа дейміз. Любой адам келе жатырсын ба, орыс болсын, қазақ болсын, әлемдесіп өт дейміз мысалға. Қағып өтпеңдер, мына кісі келеатыр екен деп алдынан шауып кеттіңдер. Сондай жағдайларды айтамыз енді. Үйге қарай есікке жүгірмеңдер, қорқып кетеміз, ол қазақта жоқ нәрсе. Мынау неге шауып келеатыр деп. Сондай нәрселердің бәрін айтып отырамын балаларға. Бұл отбасы көркем әдебиеттің көп шоғырланған жері кітапханаға балаларын сәбилік шақтан бастап жетелеп әкеліп таныстыруды ата-аналық міндетіне айналдырған. Мектепте оқу озаты болып жүрген үйдің ең үлкені бізге Қадыр ағамыздың өлеңін жатқа айтты. Ақын болдым маңдайыңа бақтарып, абыроймен жүрсің соны атқарып, деп ауылдың адамдары көңілге келгендерін айтып жатыр ақтарып. Біреу сүйіп, біреу өтер қызғанып, байсалды бол өткізбейді қызбалып, сыналып та жүрсің талай сынға төзіп бақ, сенің қалай жазатының бізге анық. Құдай берген қасиет бар бойыңда, соны сақтау керектігін мойында. Қауылға кел, болсын біздің мойында, қымызында, сауыныңда, қойында. Қымыз сыбат, құзырыңа сол көмек,
күнге кейіп түсу керек көлге кеп, қан жоқ, сел жоқ, тастаған ба оқу жеп, айналайын, демалсаңшы елге кеп. Түтін жұтып, көкірегін қарайса, тас қалада қалмақшысын қалайша, екі бөлме үй болар ма ауылдан, берейік біл, он бөлмелі сарайсап. Ақын болдың, маңдайыңа бақтарып, абыроймен жүрсің соны атқарып, деп ауылдың адамдары көңілге келгендерін айтып жатыр ақтарып. Бауырмалға молау шіркен еліші, беріп жатыр батасымен қолышы, өзіңді өзің аямасан егерде елің сені аяйды екен сол үшін. Балалардың бойына кіршіксіз асыл сезім мен адамгершілік қасиеттерді кітап оқу арқылы дарыта білетін отбасы бос уақыттарында кітап, журнал оқуды сүйікті дағдыларына айналдырған. Биыл Абайдың 175 жылдығына байланысты ұрпағына Абай өлеңдерін жаттатуды бастаған Ұрқия ана өзі де Абайдың әнін шырқап берді. Осы жылымыз енді Абайдың 175 жылдығы өзіміздің баяғыдан келе жатқан өзіміздің енді ақынымыз, әлі данамыз, қазақтың енді бір бар атамыз ғой енді. Соған енді балалар да ат салысып атыр, қара сөздерін жаттайды, өлеңдерін жаттайды, жаңағы деген баяғы. Сосын мен де қарап отырмайын, біздер баяғыда мектепте оқыдық қой, сонда жаттаған өлеңім бар енді. Кешеден бері мыналар жаттатады, түйір де миыма кірмейді, моментін де ұмытып қаламын жаңағы деген. Енді сол өзім жаттағанды соны айтып берейін енді бір ауыз сөз. Қызым қосылады, әже алай емес, былай емес дейді, бірақ менше солай болсын енді деп. Ал енді, да? Көзімнің қарасай, жас үлкен данасай, болысайшы сендей бір, қазақтың данасай, болысайшы сендей бір, қазақтың данасай. Жылайын, жырлайын, әғызып сөзім айын, айтуға келгенде, қалқаңа сөз дайын, айтуға келгенде қалқаңа сөз дайын. Қашанда халқымыз үшін ауыл руханиятымыздың темірқазығы. Төрт түлігін түлетіп, егістігін жайқалтып, шаруасын өрге сүйреп отырған көп ұлтты Далин ауылында әр ұлттың өзіне тән мәдениет дәстүрі бар. Біз куә болған Төңкеріс ауылындағы Алтын гүл этно орталығының жұмысы да ширақ. Наш этнокультурный центр начал свою деятельность с открытия Дома дружбы. В 2012 году у нас открылся Дом дружбы в районе. Но мы вообще здесь в селе Төңкеріс свое представление о татарской культуре мы начали с 2008 года. Біздің Алтын гүл атты мәдени орталығымыз өз жұмысын 2012 жылы бастады. Сол жылы одан орталығында достық үйі ашылған болатын. Негізінен біздің Төңкеріс ауылында бірнеше ұлттың өкілі тұрады. Тың игеру кезінде көшіп келген әр ұлттың ұрпағы қазір осы жерде мекендеп жатыр. Орыс, татар, шешен, Дағыстан ұлттарының өз мәдениеті, дәстүрлері бар. Сол себептен біз әр ұлттың мерекесін бөліп өтпей, атап өтуді қолға алдық. Жоспар бойынша мерекелік шараларға дайындалып, осы ауыл клубында жиналамыз. Негізінен клубта 5 адам ғана тұрақты жұмыс жасағанымен, көпшілік шаралар жергілікті тұрғындардың атсалысуымен өтеді. Өйткені біздің ауыл тұрғындары ұйымшыл, ұлтқа бөлінбей, тату тәтті тіршілік етіп жатырмыз. Далин ауылының бүгінгі тірлігі осындай. Бұйығы жатқан жоқ, әйтеуір бір қарбалас тіршілік байқалады. Бұл жақсылықтың нышаны. Ендеше өскен өміріміз өркендей берсін, жақсылығымыз мол болсын.